Bizden zamanımızdan birinci 1959'lı 2. Filip Makedoniyanın joğarı bilişisi tayındaldı. Aksiyekkerin sayısı ıqbalın azaytkan o Makedon əskerini qaytarı saxtadı. Özdigin əreket etinin qarılı küştürdür ve Reyv atlı əskeri türlü құрылымдарды біріктірді. Filip öz elinin qarudun küşümen satıp alu arqılı және де дипломатиялық жолдармен ұлғайта бастады. Makedoniya birtinde Balkan tübegine qaharlı küшке айналды. Filip Grek мемлекеттерінің өзіне қаратып бастайды. Біздің заманымызда бұрынғы 338-жылы Хирония қаласындағы маңында болған македондықтар мен гректер арасында шайқаста гректер жеңіске ұшырайды. Біздің заманымызда бұрынғы 337-жылы грек қалаларының өкілдерінің басын қосқан Каринф конгресіндегі 2-ші Филипптің басшылығымен эллиндік одақ құрылады. Оның басты мақсаты парсы патшалығын жаулап алу болады. Каринфтегі Македонияға оралған Филип парсыларға қарсы жорыққа дайындалады. Алайда біздің заманымыздан бұрынғы 336 жылы ол қаза болады. Таққа оның баласы Александр отырады. Ол Македония билік жүргізіп, тұтас Грекияға Македонияның бақылауын орнатты. Эллиндік одақтың жетекшісі және парсыға жасалар жорықтың бас қолбасшысы болады. Біздің заманымыздан бұрынғы 334 жылдың көктемінде Александр шығысқа жорығын бастайды. Ол 20 күнде Гелопонетке жетеді. 160 кемеден кесіп өтеді. Парсылардың күштері Александрдың әскеріне әлдеқайда көп болатын. Парсы патшасының қызметінде тек қана гректерден құралған алдамалы 40 мың әскер бар еді. Ал парсының өзігіндегі әскердің саны тіпті шексіз көп еді. Біздің заманымыздан бұрынғы 334 жылы мамыр маусым айларында 20 мың грек жалдамалы мен 20 мың атты әскерден құралған парсылардың әскері Граник өзеніндегі тік жағалауға орналасады. Күн батар мезгілде грек македон әскерлері өзеннің солтүстігінде ойпаң жағалауына келіп жетті. Парсы атты әскері өзен жағалауында шабуылға ыңғайлы қашықтықта бір қатар болып шептеді. Македонияның жаяу әскері шебінің алғашқы жүйесі өзеннен өткенде парсылардың атты жасағы оларға шабуыл жасап ойпаңға қарата лап береді. Македониялық атты әскерлері өзеннен өтіп парсыларға шеткі қанаттан шабуыл жасағанша бұл әрекет бірнеше мәрте қайталанды. Ұзаққа созылған әрі кескілескен қанды шайқас басталады. Парсы атты әскерлерінің артынан келер қосымша көмегі болмады. Әрі олардың құрамында бірге соғысып жатқан гректер шайқас кезіндегі парсыларды тастап қарсы жаққа өтіп кетеді. Сөйтіп бұл соғысты Александр жеңіске жетеді. Осы жеңістен кейін ол кіші Азияның жерлеріне оңай жаулап алады. Көп аймақтар оны құтқарушы ретінде қарсы алады. Біздің заманымыздан бұрынғы 333 жылы Александр Сирияны жаулап алуға аттанады. Бас Азияның тағдыры осы жылдың қараша айында Истия маңындағы өткен соғыста шешіледі. Шайқас қызып жатқан жерде Александр азғана сәтті әскерлерін майданның ортасындағы парсы патшасына қарсы ұмтылады. Үшінші Дарий кері қашады. Оның соңы парсылардың ақсүйектерді ереді. Өз қолбасшыларының қашқанын көрген әскерлер арасында дүрбелең басталады. Бұл жағдай Александрға жеңіс сыйлайды. 332 жылдың тамыз айында тер құлайды. Қалаған Финика қалалары Александрдың билігін мойындап оған бас тиеді. Дарий Александрға бейбітшілік үшін келісім сұрап елші жібереді. Оған Евфрат шекарасына дейінгі бүкіл Азияның билігін ұсынады. Әскер кеңесте Александрдың көптеген көшбасшылары Дарийдің ұсынысын қабылдау қажеттілігін білдіреді. Ол Македон патшалығы иелігінің ұлғаюы македондықтардың өздеріне қауіп төндіре бастайды деп санады. Бірақ патша бұл ұсынысты қабылдамады. Ол ешқандай соғыссыз-ақ Египетті жаулап алады. Египеттен кейін Александр өз әскерімен Қосөзенге бет алады. Үшінші Дарий өзінің қарамағында халықтың көп әскер жинайды. Александр әскерлері Египеттен шыққан деген хабар естіген Дарий өзінің атты әскері мен соғыс арбаларын ыңғайлы жерге орналастырып жауын күтеді. Бұл Тигр өзенінің жағасындағы Гавгамелге жақын жердегі ең алқап болатын. Біздің заманымыздан бұрынғы 331 жылдың 1-ші қазанында Гавгамел маңында алапат майдан басталады. Парсы әскерлерінің саны грек македон әскерлерінен екі есе көп болса да, олардың әскери сапасы мен тәртібі Александрдың әскерлерінен төмен болды. Дарийдің әскери арбаларға артқан үміті ақталмады. Македондық тақшылар арба айдаушыларды алыстап атып қатардан шығып кейде қорғанысқа тығылып, оларды арбадан аударып тастап отырды. Тек кейбір арбалар ғана қарсыластарының әскерлеріне дейінгі жетті. Алайда әскерлер оларды өздеріне жақындатып алып, кенеттен
araларын кең ашып өткізіп жердім. Арбалар әскерлерге тікелей тимеген соң үлкен шығынға әкеле қоймады. Грек-македон әскерлерінің негізгі қорғанысы ортасында болды. Оң қанатқа Александрдың жеке өзі басқаратын атты әскер орналасты. Ал сол қанатта Паримонин басқаратын фессалиндік жауынгерлер болды. Александр қажетті кезде пайдалану үшін қосалқы жауынгерлер тобында ұстады. Македондықтардың негізгі қорғанысын талқандауға грек жалдамалы мен аздаған парсының жаяу әскер және атты әскер тобы қарсы қойылды. Қорғаныс қаптанда атты әскер орналасты. Парсылардың атты жасақтары негізгі қанаты айналып өтіп, Македон атты әскерінің артына бас салмақ болғанда бұл жерге Александр әскерінің қосалқы күштері жіберілді. Ұрыс кезінде парсылардың атты әскерінің орталық және сол қанаттың арасындағы қорғаныс қабаты ашық қалады. Осы кезде Александр өзінің атты әскерлерін бастап лап беріп, парсылардың сол қанатты бөлігін тастап, оларға күйрете соққы береді. Ал Паримонинің басқаруындағы сол қанаттың қоршауы қалу қауіп төнгенде, Александр жауының ту сыртына өтіп, олардың оң қанатына шабуыл жасайды. Парсылар бастағылап қаша бастайды. Олардың соңына өкшелеп македондықтар қуады. Тағы да жеңіске ұшыраған Дарий Медияға қашады. Гавкамелдегі жеңіс бүкіл парсылардың жеңілгендігінің белгісі болады. Парсылардың әскерлері толығымен қиратылып, дебүкті. Қолынан құдірет кеткен Дарийдің өзінің бағынышты ақсүйектерді өлтіреді. Гавкамелдегі шайқас пен Дарийдің қаза табуы Александрға аса қатты әсер етіп, оның мінез құлқын өзгертті. Енді ол өзінің үшінші Дарийдің мұрагері ретінде жариялайды. Александр басына патша тәжін киеді және өзінің бұйрықтарына парсылық ахемиттердің патшалық мөрін пайдалана бастайды. Шығыс өміріне деген Александр айналасына шығыстың ақсүйектерін жинап, оларды мол тарту таралғымен сыйлап отырады. Кейіннен ол сарайына шығыстың сән салтанаты әдет-ғұрпын енгізіп, өзінің қолбасшыларынан оны орындауды қатаң түрде талап етті. Патшаның алдында жерге жығыла тағзым ету, оның жерге сүйдірілген киімін сүйіп құрмет көрсету, оны жердегі құдай секілді көру осының барлығы оның бұрыннан жорықтарда бірге келе жатқан серттеріне ұнамай олардың қарсылығын тудырды. Грек-македон әскерлері жаулап алып жорықтары одан әрі жалғастыра береді. Александр өз әскерін бастап Сырдария аймағына келді. Қазіргі Ходжент аймағында Александрдың бұйрығы бойынша 22 мың таулы өлім жазасы кесілді. Олардың кінәсі азық-түлік жинауға шыққан бірнеше македондықтарды тау жолында ұстап алған еді. Александрдың жергілікті халыққа ұсынған қатаң саясаты наразылық туғызып, соғыту руынан шыққан ақсүйек Спитамен оған қарсы көтеріліс бастайды. Дәл осы Орталық Азияда Александр аса қатты қарсылыққа тап болады. Біздің заманымыздан бұрынғы 328 жылы Спитамен қаза тапқан соң Александр өз саясатын өзгертеді. Енді ол Египетте қолданған әдісін жүргізіп, жергілікті халықтың әдет ғұрып пен салтанаттарын құрметтеп, ақсүйектеріне қошемет көрсетеді. Сондай-ақ Александрдың айналасындағы македондықтар арасында оған қарсылардың қатары көбейе түседі. 327 жылы Орта Азия бағындырған соң грек-македон әскерлері Гиндугуш арқылы солтүстік Үндістанға қарай жылжиды. Александрдың әскерлері бұрынғыдай қайрат көрсете алмайды. Ал үнділіктер өз жерлері үшін жан аямай шайқасады. Сонымен қоса Александрдың әскерлері Үндістандағы тропикалық нөсер кезінде безгек ауруына ұшырайды. Бұған дейін тек қолбасшылар арасында болған наразылық біртіндеп қарапайым әскерлер арасында да тарала бастайды. Үнді өзен аңғар бағындырған Александр Ганга аңғар арқылы парсы державасының шекарасына тыс жерлерге қарай жылжуын бұйырады. Әскер оның бұйрығын орындаудан бас тартады. Біздің заманымыздан бұрынғы 324 жылы Александр шөл арқылы үлкен қиындықпен өтіп Вавилонға келіп жетеді. Грек-македон жаулап алу жорықтары нәтижесінде Балқан түбегінен Инд өзеніне дейінгі жерді қамтыған аса ауқымды держава қалыптасты. Империяның астанасы болып жарияланған Вавилонда Александр жаңа жорыққа дайындықты бастайды. Осы мақсатта Тигрда үлкен флот жасақтады. Алайда осындай қызу дайындық кезінде ол безгектің ауыр түрімен ауқастанып, біздің заманымыздан бұрынғы 323 жылы дүниеден өтеді.